Тырнақтай меңі болған соң, тарлан тартып оңған соң, түгіне кір қонған соң, мінсіз, меңсіз, кіршіксіз, шаңқан болмай қылаңба. Ту ұстап тұлпар жаратпай, алдынан топ таратпай, елді аузына қаратпай, жай оғындай оқ атпай, анадан тудым дегенмен, бастамаса ел ұланба. Ақсақ Темір көреген, аузын айға білеген, дұшпанын саздай таптаған, досын майдай сақтаған, алтын діңгек секілді патша өткен Тұранда. Азғын тартып сұйылып, қасиеті жойылып, онан соңғы хан мен бек, аталыдан азған тек, суалып қалды қараңға. Елді судай сапырған, белшесінен батырған, шілдеде мұзды қатырған, толыны төгіп шайқаған, берілді тізгін лаңға. Құрт жегендей қуарып, қазаның тандыр суалып, елдігің кетіп ыдырап, бәйгені өсек сыбырап, алтын жығаң сөгіліп, абыройың төгіліп, барыңнан да жақсы еді, жоқ болғаның мұнан да. Құзды мекен еткенмен, өткелектен өткенмен, қарауыл салып жүргенмен, сақтанса да мергеннен, ажалды оқтан құтылмас. Сақсынғанмен бұлан да, екпіні желдей есілген, төрт аяғы көсілген, ажалдың құрған шебінен, аса алмайды шегінен. Қыр тағысы құлан да, мекен қып құздың құясын, бұлтқа салған ұясын, айнадай көрген аймағын, түйенің шешкен айланың, жерге қонбай ұша алмас. Көк еркесі қыран да, түсі суық у тілді, қарға адым жер боп мұңды, үнемдеп жалап топырақ, бұта көрсе топырақ. Қыс болса қатып сіресіп, жаз өмірмен күресіп, аяғы жоқ еңбектеп, күн көріп жүр жылан да. Сендер түгіл құмырсқа, ісін қойып дұрысқа, илеуін сап жабылып, жемін тасып сабылып, бір орыннан табылып, біріне бірі бағынып, береке бірлік шақырды. Жорғалап болдың бөдене, бас қоспайсың үмеге, бәтуа кетті аузынан, сөзіңе адам сене ме? Бытырап азып тозған ел, бөдене емей немене? Ортаңа орыс келген соң, ел қорғар ерлер өлген соң, толыңды елім шайқайды, тұнығыңды сапырды. Айбынбас онан дұшпаны, бейне албасты нұсқалы, ел ішінде борандай, аяздай болып қысқаны, шет жауға қарсы тұра алмай, көтінен қорқып пысқаны, жатып ішер жалмауыз, борсық тұмсық қандауыз, ұлық қылған құдай-ай, қазақтан шыққан кәпірді. Шетке қылмай ерлікті, ел қорғайтын ер бітті, тебінгісін тоздырып, құрғатпай тоқым терлікті, қой ұрлыққа мақтанған, кептірмей тоқым аттанған, ел жиренген ісінен, азған елдің ішінен, қазан бұзар үй түнек, көрдік шыққан батырды, елді еліртіп азғырған, әуесқой қып аздырған, жазықсызды жазғырған, аузы епті өсекке, тұлпар ат беріп есекке, ен жатқан елді бүлдірер, сөзінен бәле үдете, шешен де бір дедің-ау, су жұқпайтын тақырды, туралыққа көшпеген, өркендеп өніп өспеген, қозы бұты қой саны, сарбаздың аққаны, момындардың ақмалы, обал болды деспеген, іліп салып езілтіп, дау түйінін шешпеген, параны жұтқан кесектен, түспей жатып төсектен, жезден қарғы тағынған, кәпірге дінсіз бағынған, би деп атау бердік-ау, үйіңді тас молаға, елін сатып шен алған, өлекседен жем алған, кебеже қарын кең өңеш, өлексе көрсе үңіген, күшік елінен кем емес, тек дейтұғын тегі жоқ, өз еліне ебі жоқ, жатқа жерде кегі жоқ, азған елге бек болды, ағынды мырыш қолаба, шенділердің қылығы, елге істеген былығы, парақор би мен ұлығы, ұйықтасам кіріп түсіме, өңімде қуат күшіме, есерлердің ісіне, азған елдің ішінде, дулат сынды сорлы да, ұйқы тыныштық бола ма?